Біз Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласының белсенділеріміз. Біз белсенді азаматтық ұстанымы мен бейбіт ниеті бар Қазақстан Республикасының азаматтары. Нұр-Сұлтан қаласының Есіл аудандық сотының 2020 жылғы 19 мамырындағы көші партиясының бейбітшілік қозғалысын экстремистікке теңестіру туралы шешіммен келіспейтінімізді білдіреміз. Бұл шешім Қазақстанның халықаралық міндеттемелерін бұзады, және қазақстандықтардың азаматтық және саяси құқықтарына қол сұғады деп санаймыз. We are citizens of the Republic of Kazakhstan with an active civic stance and peaceful intentions. Express our disagreement with the decision of the Isils District Court of the city of Nur-Sultan from May 19, 2020 on equating the peace movement of Koshe Partias with extremistic. We think that the decision violates the international obligation of Kazakhstan and encroaches on the civil and political rights of Kazakhstan's people. Мы, граждане Республики Казахстан с активной гражданской позицией и мирными намерениями, выражаем свое несогласие с решением Есильского суда города Нур-Султан от 19 мая 2020 года о приравнивании мирного движения Кыше партии СИ к экстремистскому. Считаем, что данное решение нарушает международные обязательства Казахстана и посягает на гражданские и политические права казахстанцев. Колдаймыз! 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 Колдаймыз!